Арқаның кербез сұлу Көкшетауы. Сәкен Сейфуллин, «Көкшетау» поэмасы. Арқаның кербез сұлу Көкшетауы, дамылсыз сұлу бетін жуған жауын. Жан жақтан ертелі кеш бұлттар келіп, жүреді біліп кетіп есен сауын. 80 көл Көкшетаудың саясында, әрқайсысы алтын кесе аясында. Ауасы дертке дауа, жұпар иісі, көкірек қанша жұтса тоясың ба? Ырғалған көкке бойлап қарағайды, қасыңда көк желекті аппақ қайың. Жібектей желмен шарпып төңіректі, балқытып мас қылады иіс майы. Қарағай биік шыңды қиялаған, еш адам оны барып қия алмаған. Шаңқылдап тау жаңғырып шыңға қонып, жалғыз-ақ көк қаршыға ұялаған. Басына атсаң дағы оғы жетпес, көкпен көк шың басынан мұнар кетпес. Бір жұтсаң Көкшетаудың жұпарынан, өлгенше көкірегіңнен құмар кетпес. Сары алтын Көкшетаудың ерте кеші, тау мен күн сүйіскендей еркелесіп. Суретті шежіресі өткен күннің, сілекейі ағызады ертегісі. Талай сыр ертегіні ел айтады, ызыңдап таудан соққан жел айтады. Сыбырласып сыбырласқан жапырақтар, күндіз түн күңіреніп көл айтады. Толғанып төмен қарап шал айтады, тамсанып таңырқанып бала айтады. Тау тасты тұнжыраған куә қылып, отбасы, қатын қалаш бәрі айтады. Ертегі болмаса да хатта қалған, аузында шежіренің қартта қалған. Қарттардың баян қылған әңгімесін естіген кейінгілер жаттап алған.